қазақта бір сөз бар ғой, мен қазақ мың өліп мың тірілген деген. Бұл деген адамда жалпы адамзатта жер бетінде біздерге кедергі мың түрлі күнәні жаратқан. Яғни біз мың түрлі күнәден әрбір күнә деген сол күнә өлу керек. Өлім немен байланысы болу керек? Күнәмен байланысы керек. Ол күнәні сол өлтіру үшін бізде соған Алла Тағала соған барлық өзінің үкімдерін түсіріп қойған. Ұятқандай болу керек, неден ұялу керек, нені ұстану керек, қалай киіну керек. Осыны енді әр заманның өзінің бір сол кездегі тұрмыстық бір өзінің қарекеттері болады. Біз қазіргі мысалы бүгінгі заман менен осыданғы осы бір 4-5 ғасыр өткен заманның қарап отырсаң амалдары бөлек та. Оны намаз орындау дейді да. Ол заманда бұндай техника болған жоқ. Ол заманда мынандай біз тіптен қазір көп нәрседен біз енді жақсы ғой, енді ақпарат керек, бәрі керек, бір біріміздің қатысуымыз керек. Әйел мен еркек деген мысалы қазір арада ол шекара жоқ. Ол мінекей бұрынғы заманда бір бөлмеде оңаша қалудың өзі болмағанда, ал қазіргі кезде біз енді мысалы қаншама өзі ондай ол ұстаным ұстап өмір сүре алмаймыз. Енді сол сияқты енді әрбір нәрсенің бұның бәрі енді бір үшін жақсылық қой. Енді өзара қарым қатынаста боламыз, әйел керек дейміз, бала дейміз, тіптен келініміздің өзімен де арасы кәдімгі өзіміздің қызымыздай сондай қатынастамыз қазір айналып келгенде. Бір осының бәрінің ар жағында не бәрі Алла Тағаланың жаратқан күнәлер тұр ғой. Ол күнәлер бәрі әсер береді, олар да өседі, ол да дәрежеленеді. Қазір енді әбіліс кезінде шайтан деп айтуға қорыққанда атауға болмайды, ол көбейіп кетеді деп. Ал енді ол қазір ғылым бәрі дамығаннан шайтан деген өзінің қалында тұр. Шайтан деген қазір осы көшеде шашын жайып мына шалбар киіп осының бәрі шайтандан айналып келгенде, яғни адамдық сипаттан кетті, ол шайтандық сипатты бөлініп алды. Енді ібіліс дегеннің өзі қарасам, біз қазір өзі жұртқа ақыл айтып осыған өтіміз, біз сәл нәрсені қателессек біз ібілістің қызметін тұрып кетеміз да. Ібіліс бізбіз. Иә, кісілігіміз өзгеріп кетеді. Қайда барсаң да алдынан артынан да шығып тұрамын. Иә, тура жолымда отырып аламын деген да. Сол ібіліс деген қазір біздің мына ел билеуші, ел басқарушы, тіптен дін имамдардың өзі қазір бірде адамдыққа қызмет етіп отырса, бірде ібіліске қызмет етіп, бір сөзменен жаңағы жақсылыққа да отырады да, екінші сөзімен астар тілде ол жамандыққа байлап отырады. Енді осылардың бәрін ара жігін ажырату адамның ақылына мүмкін емес, өйткені ақыл ұрланады. Қазір айналып келгенде осы жерде ең ақылсыз мен да. Ақылсыз? Иә, ақылсыз мен. Өйткені егерде жоқ, оны бұған егерде мені ақыл дейтін болса, мысалы менің әйелім айтады, сен алжығансың дейді, сен не істеп жүрсің дейді да. Дұрыс қой, ол қанша жыл отасқаннан кейін мен істеп жүргенім оған түсініксіз. Ол қанша тақуалықты меңгерді, осы жеті ата жолын бәрін білдім дегенмен де енді көріп кел, енді ең бір керемет, бірақ айтады маған алжығансың дейді. Сен анау аруақтардың осы айтқанымен жүрмейсің дейді да. Сол сияқты балам айтады, папа дейді, әке дейді, не істеп жүрген не дейді, сіздікі дұрыс емес дейді да. Мен балдарым 40-қа жетіңдер, содан кейін сосын дедім де қойдым. Енді олармен қазір туған туысқандарың бәрі қазір олардың бәрі ақылды, біздің ана ағамыздың істеп жүрген дұрыс емес дейді. Дұрыс қой, ақылды солар. Қазір бұған осы қазір мына коммент жазып отыр ғой, мына сен шариғатты бұзып жатсың, сен ананы өйтіп жатсың, біреулер боқтап жатыр, қарғап жатыр, не істеп жатсың дейді. Солардың бәрі енді қайдан шығып жатыр? Ол ақыл ғой енді. Бірақ ол өздерінше ол ақылды ғой. Енді өздерінше айтып отыр олар, дұрыс деп санайды да. Сол ғой, сондықтан мына адамның барлық нәрсе көзге келіп тіреледі ғой. Біздің көзқарасымыз дейді, көзқарас дейді. Олардың көзқарасы тұр. Көзқарасы неден тұру керек? Ол жаратылыстан тұру керек. Жартысы өмірден тұру керек. Енді ана баланың көрген өмірі, оның үлгісі сол ғой енді. Өйткені оны біз жастар алдында анау имамдық қойып болды. Мінекей ең мынау 25 жасар бала анау шетелден оқып келді, ең ақылдымыз, дінді білетін сол мінекей. Енді алыптан әкімді қойып қойды. Әкім деген енді ол деген бұл дана болу керек қой, рухани жетілген. Біз рухани жетілген адамбыз, анау тұр енді 40 келген баланы алды, сен әкім бүкіл енді басқарасың деп мынандай осындай мекенді беріп қойды. Сол сияқты қазір барлық жерде жастар отыр ғой. Ақыл жастан деген сол. Енді олар сол өздері ақылды өндіріп жатыр, бірақ оларда өмір жоқ. Тәжірибе. Өмір деген не? Ол менің қазір 60 жасқа келсем, бұл менің өмірім. Ол бір осы мен өмірге келдім де, енді мен енді Абай атамыздың өміріне жалғандым.
Абайдың мұны қандай болу үшін түсіну үшін мен Абай атамның өміріне кірдім. Яғни оның тағдырына жалғандым. Шәкәрім атамыздың кемпірім жоқ, қуаты ғылымдан жоқ, суат дегенді мен өз басымнан өткіздім. Шәкәрім атамыздың неге тау кезіп кеткенін мен қазір өз қалын осы жақсы нем де. Қандай жағдайда адам тау кезіп кетеді деп. Шында кейде мен енді маңды ақылшылар көбейіп баратса, мен ол жерден қашам. Міндетті түрде өзімді өзім қанды бүлік деп тастаймын. Егер де мен бүлік деп болсам, мен онда түсімнен айырыламын, осы жалғанып тұрған жүмнен айырыламын, ашуланып өзімнен шығып кетемін. Сондықтан не істеу керек? Жалғыздық керек мінекей. Осы мына Буддадағы бүкіл нәрседе келе жатқаннан бәрі сонда халық қазақтың мынау кәдімгі сопылық дәстүрінен шығады да міне біздің. Осында енді бұл деген ақылға қазіргі замандағы ақылға мысалы біздің елбасынан ұстап ой жоқ, таза ой. Ой қаяқтан керек? Ой біздің ақылымызды болашаққа бағыттау үшін керек та. Біз қазіргі бүгінгі мына керемет деп жатқан заттарымыздан ертең біздің мына ұрпағымызға өзімізді қандай зиян тиеді дегенді біз анықтаймыз. Оны Алладан берген таза ақыл, яғни үнсіз тіл, ой арқылы анықтаймыз да. Міне Алла бізге көрсетіп тұрады. Сенің мынаның алдында түбі мынандайға барып тірелесің. Абай бол деген. Міне осы таза ақылдан. Сондықтан ол таза ақылды меңгеретін адамдар Абай атамыз айтқан болған жалғау керек. Абай атамыз айтқан, сен ертең мына дүниеден де жалғасың, бәрінен жалғасың, бүкіл жан-жағың бәрінен жалғасың, сен тіптен қатындан да жалғасың дегенді. Міне. Енді еркектің ішіндегі ең бірінші жалықпайтын ол әйел ғой, әйелсіз өмір жоқ қой. Сол сен әйелдің өзінен жалғасың деп. Мен сол жалыққанның бірімін. Мен сонда енді қазір мен тіптен әйелдерін көп сөйлеп жатқан кезде жалық кетемін де, мен соны қашуға тырысам да. Бірақ енді айналып келгенде бөйтіп енді біз бұл заманда шәкәрім болып тау кезіп кете алмаймыз. Біз Абай болып өз жалғыздықты біз отырып ол шығарым айналыса алмаймыз. Біз енді Яссауи боламыз деп жердің астына кіріп кете алмаймыз да. Бізге қазір өткені қазір бізге әйелдерсіз күніміз жоқ. Неге? Біздің қазіргі ана балдардың осындай болып жатқаны, осының бәрінің ақылсыз болып кеткенінің бәрі неден болып тұр? Бәрі бізде аналық төрт алын қуат шешеден болып тұр да. Бізде қан, жеген тамағымыз, біздің осы өміріміз, біз ананың ұстын ғой, біздің діліміз мінекей қуатсыз. Осы діліміз қуатсыз жағдай болғаннан кейін ана сүт аузында кеппеген, 40-қа жасы толмаған балдарымыздың ақыл айтып осындай жасап жатқанның өзінде мінекей осыны арнытқан біздің әйелдік қуатымыз, әйдейтін әжелік біздің жоқ, жоғалды мінекей. Бірақ оны қалыптастыру үшін қазір мінекей еркектердің рухани батырлығы керек. Ол қандай міне? 50 жастан асқан мінекей өзің сияқты еркектердің рухани батырлығы. Ол 40-тан асқандар да болмайды. 50-ден асу керек, 53-ке жету керек, сол кезде ердің жасы дейді. Мына ер мінезі жасқа келу керек, сол ер мінезі еркектер қазір осындай соғыс басталды. Оның жан жақтан қабырап жатыр. Сосын мен еркектерге айтамын, сендер бірінші әуелі қазір тамақ істеуді үйреніңдер деп айтамын да. Мен тамақ себебім неге? Сенің ана әйеліңнің жалаңбас жүреді, қалай болады жүреді, сені қана ішкен тамағың бар ұбы батыр деп. Кеше бір үлкен бренді шығармашылықпен айналып жүрген жігіт айтады, еркек айтады да, шында дейді. Мен үйімде сондай соғыс болып жатыр дейді да. Менде де болады. Иә, соғыс болып жатыр дейді. Тамақ. Өйткені көрінбе біз бала кезден оны үйренбедік қой біз. Енді қазір мына жасқа келіп сен мен өз басым қазір тамақты түр-түрін істеуді өзім үйрендім. Әйел ашуланса да сен оның қолынан тамақ ішуге болмайды. Жалпы мынау жалаңбас жүрген, не жүрген әйелдің қолынан тамақ ішсең сен рухани жетіле алмайсың мінекей. Рухқа қуат болмайды. Суат жоқ. Суат жоқ болады. Сонда әйелімнің жоқ, кемпірім жоқ, қуаты ғылымнан жоқ, суат деген әйел суат деп айтып кеткенде ғылымның суаты әйел деп. Яғни оған шығатын жылу, оған шығатын мына бүкіл мына нәрселердің бәрі ол еркектің рухына тек ағаш қой беретін суат, яғни су береді. Болмаса шүлдеп барып шүлдеп тұр мінекей. Осында енді қазір көбісі енді еркектер ізденіп жатыр, әйелдердің өзінен де суат жетпей жатыр. Әйелдерге не жетпей жатыр? Әйелдерге ұрықтан қуат жетпей жатыр, еркектерге суат жетпей жатыр. Енді әйелдер қазір мысалы енді әйелдердің бәрі жаман емес қой, осы арамызда оянып жатыр, осы біздің маңымызда жүрген әйел ізденіп жатыр. Олар енді мына ұрықтың кімде таза екен, кімде ұрығы бар екен ажырататын шамаға келді енді. Келіп ана имамның я анау кереметтің несін сөзін тыңдап отырып онан әйел адам өзі жылып алмайды да сөзінен. Өзі арқасы қызады, жылу алады, бір неге кіре бастайды да бір. Соны түсінеді әйел, мына еркекте ұрықтық қуат бар деген. Міне қазір біздің әйелдеріміз осы жетілетін болса қандай еркек біз өзіміз мақтана берейік кереметпіз деп. Қандай еркек дұрыс бұрсын осы біздің әйелдеріміз.
Ана аналыққа жеткендер анықтап береді. Мынау Айболаттың шынымен рухани несі бар екен, емесе ой онда әлі жетіспейді екен дегенде, міне біз осы арқылы ғана біз әйелдер баспалдақ қойып, мына Қобыландының атын 40 күн баптаған құртқа сияқты, біз құртқалар көбейген сайын біздің атымыз, яғни жынымызды әйелдер баптайды. Біздің ақылдың талабы деген атымыз ғой енді. Сол ақылдың талабы біреу болу керек. Сондықтан сенде сен атың жаңағы Айболат болса, сен оған Айболат әкеңді Ақбай деп қойып болсаң, сен ғана Сүлеймен пайғамбардай тұлпарды екі тұлпар әкелді, екі сәйгүлік, мен аттар жақсы көремін деп еді. Оның кейінгінде сынақ болды, шамалдан кейін өзінің денесін көрсетті, тақты жатқан. Яғни аяғы жоқ, қолы жоқ, денеге айналды дейді да. Қазір біздің неміздегі, әр уақыттан үзілген осы екі ат қойғанда Айгүл Қоқай, Иса Қазбек, осылардың бәріне Құранда сонда қарашы енді Алланың хикметін, ғұламалығын ал түргенгі сол замандарда бүгінгі біздің қазақтың болатын басындағы дейін көрсетіп кеткенде. Енді қазақтың басында осы қаз болып жатқан жағдайды қарап отырсаң, Құранда тұрғанда, бірақ ол басқа елдерде болған, басқа жерлерде болған, соны осы нәрселерді сендердің араларыңда жаңбыр сияқты айналдырамын деген қылықты. Міне қазақ халық қазір осы қылықтарға жаландық. Осылардың бәрін көрдің бе? Енді бұл да Алланың бізге берген нығметі ғой. Абай атамызға 78 түрлі мінезді жаздық кеткенде, Абай атамыздың өлеңдерін оқысаң, сонда 78 түрлі біздің осы күнәлік міне кеп тұрған. Осы күнәге кеп тұрғанымыз. Күнәнің қайдан деген кезде жеңеміз дегенде, біз енді оның бәрін ана мыңға дейін санап жүре алмаймыз ғой. Біз 78 Абайға кеп тіреліміз, да? Барлығын немен меңгереміз? Абайды оқимыз, да, жерінеке 78 түрлі мінезді Абайдан үйренеміз. Бірақ енді Абайдың тілі ол замандағы көп нәрселер жабық кішкентай қысқа-қысқа кейбір неғып кеткен. Соған байланысты Алла тағаланың тағын есі маған жаздырды да мінекей. Онда да сол мына аққуар арқылы, мына зікір әлкі, маңдай көзі арқылы соған тақырып беріп отырды. Міне әрбір санға маған тақырып беріп, ол тақырыптарының қазір қарасаң 223 тақырыпты қазір жаптық Абайдың өлеңдерін. Енді әрі қарай кетіп барады. Ол неше тақырыппен аяқталады мен білмеймін. Демек мен ойлаймын, мына Бақара сүрінде 280-ші аятқа түсінік қазақ халқында болады. Оны өлеңмен жаздырып жатыр. Өлеңмен жаздырған сен өзгерте алмайсың. Қара сөзбен жазсам, оны әркім түзеп өзгертіп жібереді да. Қазір өлеңмен жаздырғаннан кейін оның мақамы бұзылады, оның буыны бұзылады, оның ішкі үні бұзылады да, оны ешкім түзете алмайды. Дейді алмайды. Міне осылай қып қазір бұл не? Бұл қазақ халқына Алла тағаланың осы күнәдан ақталу, осын жеңуге берген Алла тағаланың күні бұрын білімі ғой. Енді мынандай жағдай жаңағы білімсіз қазір бізде көріп келдер көп. Қарасаң анау да көріп кел, біреу Шыңғысханның табын жасап жатыр, біреу Шыңғысханның жаңағы қабірін тауып жатыр. Енді соны ойлаймыз ғой. Кімге сену керек мінекей? Осындай жағдай. Енді шында қарасаң енді міне бұл жерде біздің сөздің түсіну қабілетіміздің дегенді айтқан сендерге Алла тағала насихат түсірді. Насихат деген пармен деп ескертіп кеттің Құранда. Яғни бір сөздің парын табу керек та. Оның пары болу керек. Яғни үш сөзден, үш сөзбен барып, сол ана тұрған сен сөздің ұғымын түсінесің. Намаз деген түсінесің, үш сөзден тұру керек. Мінеке, намаз оқу, намаз орындау, намаз толық орындау. Міне. Осы үш ұғымнан барып, намаз деген ұғым пайда болады. Міне. Төртінші, төртеу түгел деген. Сол сияқты осы әрбір нәрсенің осында үш нәрсесі болу керек та, осының алдында біздің масқамымыздың бәрін анау бұрынғы атау сөздерге байланды. Иқтифат, кәпәрат, тәуесіл жасау, ихсан, инна деп бұрын сөздерге байлады. Тарихатымыз та сонымен шұғылданып жатыр. Енді біздің ел билігіміз онан да асып кетті. Нұрлы жол, нұрлы отан, нұрлы вокзал деді да, анау зайырлы, біз зайырлы мемлекетіміз деп бүкіл сөздерінің бәрі қысқартты да, енді қысқартып біз қазір дайын болған кезде, осы кезде бізге енді латын еліне қара нәсілге дайындалу, жалғануға бір есік ашылды болды мінекей. Өйткені біздің ақылымыз қысқарды, ағылшындардың дәрежесіне түстік біз, Абай шәкәрімізді түсінбейтін дәрежеге түстік, мәңгүттендік. Енді осындай кезде латын таңбасының пайдасын қысқартсаң, үнін қысқартсаң, оп-оңай балдардың бәрі мәңгүт, азғын, тек қана заңмен өнісетін мал хайуан халыққа айналамыз. Бірақ оны Құдай осыны енді қалай ма бұны? Құдай бізге берген жобасы бар ғой орнында. Енді мақұл сендер мына ел биліктерін шығарды арамыздан. Арамыздан қаншама таланттылар шықты. Арамыздан жас балалардың өзіне дейін тіптен оқып, білімді меңгерді, тарихат, сопылық. Қазақта қазір әлемде керек нәрсенің бәрі бар да, ешқандай тыйым жоқ.
тек тиіп терроризмнен оның бәрі қолдан жасалып жатқаны тыйым жоқ, осының бәрі бар. Енді сөйтіп отырды да Құдай өзінің патшалығын ашты. Міне ағыл арқылы, ағылда тіптен қарап отырсаң, бұл мына шариғат тарихын білім болмаған, ол білім болған жоқ, өзінің бірге көріп ариғат не, ол қазаққа дай ақ көңіл кәдімгі қазақтың мінезі бұрынғы. Ешқандай орден не жоқ, іштегінде арамдық жоқ, жұрттың бәріне сене бердің, сондай болды да сөйтіп Алла тағала нұр берді. Ол ондай мінез болмаса, мысалы маған соны беретін болса, ол солда өспей қалатын еді да. Өйткені мен оны мен жұртқа ағыл тарата алмаймын да, ондай жоқ менде. Біреуге күмәндандым ба, күдіктендім ба, мен қайтып оған баспаймын, қайтып оған. Міне сондай таратты да, енді әр нәрсенің жұбымен парымен жараттым деген ғой. Алла тағала алды да енді біздің арамыздан таңдады, сол ана ғылымды, соласын енді осының ғылымын меңгеру жұп болу керек қой. Ғылым меңгеру керек та, мені басына жаратылсан соның бір әр нәрсенің осы ғылымын осы қалдан білсең деп жүрген әкеміз қыспақпын сондай алып келді. Өйткені жасаған күнәларың бәрі мені өзім алдына қойды. Қыспақ деген сонан басталды. Маған іздетті. Енді енді бұны неге айтып отырмын? Әр адамның осындай жаратылыстан берген бір жобасы бар. Мысалы саған берілді жоба. Алдында айтып кеттің ғой, осындай жошқаның ұрпағын көрді мінекей. Халықта тазартушылық, сен соның халыққа осы Алланың берген үкімдерін сен таратушы, жеткізуші болуың керек. Міне соған сен жетелеп алып келді, сен оператор қылды, осындай сөйтіп сөйтіп барып ол әкеліп маған келіп тіреді, ол екеумізді кездестір. Міне көрдің ба? Міне сен осы сөз тарат деп мінекей. Ол сенің жобаң. Сол жобаны сен толық орындамайсың да, сенің басыңда інілерің қайтыс болмаса мен іздеймін. Көрдің бе? Сол үшін саған інілерің қайтыс болды, ана қыспақ салды, жүрген жерің ана отырған чистан сен жұмыстан шығарып жіберді. Қанда барсаң опақ, мында барсаң сопақ қылды да міне сен. Міне сізге келіп тіреді. Жұмыр басы деген сопақ басы деген ғой. Адам деген жұмыр басы. Міне біз енді сол сопақ басты біз домалаққа айналдым деген шығарған. Сен енді сол домалану үшін келдің енді. Алланың басы, Алланың добы дейді, біздің басымыз домалақ. Сосын сен ана басыңа тақия кигізді домалақ, осының бәрін алып келді. Бірақ сенің әлде де басында қыспақтарың бар ғой. Ана келін үйде әлі орамал тартпайды, әлі ағайын туғандарда әлі шариғат деген білмейтінін. Осылардың бәрін келіп, саған сен тірек тұр мінекей. Сен анау сон толық аяғыңнан, яғни намазың толық орындауың керек. Саған берілген намаз ол. Намаз деген осы мінекей. Намаз деген сен намаз оқып салу керек емес, намаз орындауың керек, толық орындауың керек. Міне намаз орындау деген өзіне біз осы ата дәстүрменен сәйкес өмір сүруіміз керек. Бұл біздің намаз орындауымыз. Егер де біз осы намазды орындамаймыз десең, Құранды қарасаң, сен намаз орындамасаң оқыған намазың қабылдамайды деген. Міне дұрыс емес деген. Сонда осы жағдайда бұны қазір халыққа беретін қыспақтар әрқайсысында әртүрлі тағдыр бар. Көп енді қыспақтар жоқ. Енді біреуінде ол бірін ол кәдімгі әліпті таяқ деп білмейді дейтін ғой, мынау Құранды жаттау да білмейді, не білмейтіндер. Мысалы соған ата басы кезінде кітап ұстаған, Құран ұстаған ол имам болу керек, ол қан соң болу керек. Міне көрдің бе оның жобасы? Ол анау емес, арабияға оқып келген имам анау тұр да. Соған жету үшін не істеу керек енді? Ол ана иманнан асу керек. Бірақ оны аша алмайды. Себебі неге? Ол бүкіл Меккеден бастап кітабын ақтарып келген адам ғой, ол білімді. Сол уақыттар міне Алланың әділдігі, Құдай өз бет арабы. Міне Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, Мұхаммед пайғамбар, сен Құранды түсіріп болғаннан кейін, Тұранды түсіргеннен кейін, сен оқуға асықпа деген да, сен аяттарын. Енді Мұхаммед пайғамбар өзі айтып тұр ғой, сен оқуға асықпа, арабын білімді арттыр деп сұра деген. Яғни ана сен өзің түсірген аяттардың енді оның білімі бар деген. Оны сенің аянменен, түсімен, уақымен әлі көрсетеді, жалғастырады. Кітап жаттап алып айтты. Жаттап алып сен айтпан былай деп. Сен ана қысқарма деген де, сөйтіп Мұхаммед пайғамбар өзімен бірге қанша нәрсені алып кеткен де. Міне сөйтіп барып құрманы Яссауи беріп жіберген соң мен білімін бәрін үйретіп алмаймын араб халқына. Бұл деген енді қиямет қайымға жалғасатын білім ғой. Сол білімді енді не болды? Ата жолында да мына Құран түсті. Әулиелердің, әмбиелердің, Құдайдың сөзі халыққа оқылды. Бар жұрттың күнәсін ақтарды, қиылды, сонымен түзелді ғой. Бірақ сол оқылған сөздердің арасында құпия қаншама сөздер болып, соның бәрін айырып қалдық. Біз оны түсінбедік. Өйткені оның білімі керек еді. Білім жазылу керек еді. Мен өз басымда сол сөздерді қызық көретінде, мына сөз неге айтылды? Мына сөз немен байланысты айтып тұрды? Астарлы сөздерді сөйтті де, оның бәрі сөйтті жоғалды, оны жоғалтқан сол ана ағылдың қасында жүргендер бірінші бастады. Өтірік өздерінің ойларын қосты, түйсік қосты, шариғат ұстамағанды ібіліске барласты, енді олар шайтанға айналып кетті мінекей. Сұңқар дегеніміз ібіліс болған айналып алды мінекей.
болды, жетті де тоқтатты бүкіл деген. Сесін онан кейін соттал, ата жолын құдалау деген ол заңдылық қой. Бұл да тағдыр мінекей. Ел билікті оны қоған бола, не қоғанмайды, кінәлі қоғанмайды. Қоған кінәлі өзіміз. Біз қоғандай соған жол бердік мінекей. Соған құдалады, прокурорлар соттады, дым қалдырмай, кәдімгі Құранды келіп ордалардан келіп лақтырды ғой. Бірақ олар өздерін зұлым жасады. Өйткені осы нәрсе мына Назарбаевтан бастап ел билікке бәріне де берілді. Оларға немен берілді? Анау тұрған хикметі ғой, қара халықтың арасында түк білмейтін анау қойшылар, көшеде жүргендер осындай дәреже жетіп ат, сендер зерттеңдер деген ғой. Бұлар не істеді? Өзінің білгеннен артық білім болмайды деп бұлар отырып алды. Мінекей Құдай бұндай білмейді. Әлі сонымен келе жатырмын. Міне қазақ халқы әлі біздің артық мына білімді жоқ, ана жастарға үйретіп алды. Ол тұрған философ, ол тұрған кәдімгі академикпен қазір бірдей диплом болса білді ақылды дейді. Енді қарасай, дұрыс қой, анау тұрған Ғарифолла есім деген тұрған философтарменен анау тұрған жастың ақылы екеуі бірдей. Ақыл бірдей. Себебі неге? Оларда аналарда ой жоқ та. Аналар ойшыл болатын болса, жұрт түсінбейтін сөздерді айтып жүретін болса, ол кезде ойланар еді та. Ол жұрт түсінбейтін түрінен нұрлы жол неге емес, ол жұрттың бәрі түсінеді, нұрлы жол дегенге анау тұрған мынау қазір вокзал, ол анау тұрған әжетхана, нұрлы әжетхана десе, әжетхана дейді. Құртыр артында түсінігі тұр ғой оның. Бірақ ол нұр деген сөзді ол астарлап айтатын болса, оған ойланар еді ғой. Нұр деген не нәрсе, өзі нәрсе деп. Біздің көрінгі осылай осындай біз сөз ұғымдарын алып та сөзге, яғни біздер сөзге мағына бермейміз.